Құрметті көрермен, шағын жарнамадан соң біз сіздерге қайта оралды. Қайырлы таң дейміз. Біз енді жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Енді жақсы жаңалықты бірінші айтайық. Жақында Алматыда Еңлік Күл 2022 кәсіби театр сыйлығының марапаттау рәсімі өтті. Сол шарада Алматы қаласының мемлекеттік қуыршақ театры үздік театр номинациясын иеленді. Бүгін мінекей бағдарламамызға мемлекеттік қуыршақ театрының әртістері келді. Қазақстанның мәдениет қайраткері Марал Тәуекелова және мәдениет саласының үздігі Мақсат Камалов. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Қалайсыздар, қалай жеттіңіздер? Қалайсыздар, амансыздар. Үшінші қонақты таныстырдыңыз кетпіз. Есімі кім болады? Бұл кісіні бірінші таныстыру керек еді. Ол Қазақстанның халық әртісі, өзіміздің үлкен атамыз Ғарифулла Құрманғалиев. Өте үлкен кісі екен. Үлкен кісі екен. Айып етпеңіздер, біздер қате кетті. Үлкен кісілердің ұйқысы сергек болады ғой. Таң сәріден бізбен бірге мен де барам студияға деп келіп алды. Ұйықтамада осы. Онда Ғарифулла ағамыз енді халықпен бір амандасып жіберсін ендеше біздің көрерменмен. Мақсат, сен онда озвучить етіп тұр. Мен қазір бұл қуыршақтың атамыздың ұйқысы қанбаған сияқты. Киімі қандай керемет. Өй, айналайын. Армысыңдар ма? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Өздеріңді көргеніме қуаныштымын, айналайын. Ой, ата, біз де сізді көріп қуаныштымыз. Алматы каналының телеарнасының көрермендеріне баршасына қайырлы таң тілеп, ассалаумағалейкум деп амандасып қояйын. Бәрекелді, керемет. Енді Еңлік Күл 2022, енді осы марапаттау сәті бітті. Осы жайлы сөйлесейікші, қандай сезімде болдыңыздар? Жалпы күттіңіздер ме осыны? Әрине, ол сол марапатқа бәріміз бүкіл ұжым болып бардық. Үлкен-үлкен әрбір енді бір үмітпен барасың ғой. Біздің театр 2 номинациямен ұсынылды. Ең үздік балалар қойылымы және ең үздік режиссерлық жұмыс. Режиссерлық бар. Антон Зайцев ұсынылды. Бірақ бұл номинацияны күткен жоқ едік. 56 театрдың ішінен үздік театр алғанымыз әрине бұл енді ең үлкен марапаттардың ішіндегі марапаттың марапаты деп ойлаймын. Біздің еңбегімізді бағалап, оның ішінде қанша драма театрлары бар, оның ішінде қанша жаңағы Қазақстанның мен деген актерлар істеп жатқан театрлар бар. Соның ішінен үздік театр алғанымызға әрине бұл біз үшін үлкен қуаныш болды. Үлкен қуаныш және осы марапат сіздерге бір жаңа шабыт берген сияқты. Әрине. Мына жазғы маусымды осы бір үлкен шабытпен балалардың алдына андай бір жаңа сезіммен шығу деген менің ойымша өте бір ерекше әсер. Әртістерге тек жарайсың, қол шапалақтаса болды ғой, арқаланып кететін, шабыттанып кететін әртістеріміз ғой. Бақыт бол балам десе болды, бақытсың қасыңа кеп қонғаны деген сияқты ғой. Сол сияқты. Бәрекелді, керемет. Енді тек қана бұл байқау емес, жалпы қуыршақ театры жақында Түркияда болған жаңағы өнер фестиваліне қатысып, лауреат атанып келді. Осы шара жайыңызда айтсаңыздар, қандай қойылым қойдыңыздар, шараға жалпы қанша ел қатысты, қалай болды? Түркия еліне біз Коnya қаласына бардық. Ол 14-ші халықаралық түркі тілдес елдер арасында өткен «Мың тыныс бір дауыс» атты драма театрлар арасында үлкен фестиваль өтті. Мың тыныс бір дауыс. Мың тыныс бір дауыс. Біздің елімізден 34 театр ұсыныс білдірген, бірақ содан 2 театр өткен. 2 театр? Ол Астана қаласы, Нұрсұлтан қаласының жаңағы жастар театры және Алматыдан біз мемлекеттік қуыршақ театры. Біз Макбет иллюзия қойылымымен өзіміздің өнерімізді көрсеттік. Режиссері Дина Жұмабай. Және оның ішінде қуыршақтар да бар. Қуыршақтар да бар. Осы енді түркиялық көрермен қалай қабылдады бұның барлығын? Меніңше осы ұсыныс жасаған кезде де ол кісілерге бір қызық сол жағынан болса керек, өйткені афишасында енді Макбетті бүкіл ел біледі ғой, оқыған. Әлем біледі. Қуыршақ театры, Макбет қандай
үйлесімділік бұл қалай болады деген сияқты. Біз ол мамырдың 20 мен 30 аралығы өтті. Біз 25 күн ойнадық, 5 күн салғаннан кейін. Күнде жаңағы әртүрлі қойылымдар көреміз. Қойылымнан кейін жаңағы кездесулер болады. Сол кезде көбісі келіп аудармашылармен сұрайды, сіздер ойнайсыздар ғой, Макбетті. Қалай сонда ол қуыршақ пен Макбет? Енді уақыт келеді, көресіздер деп бір үлкен таңғалыста болды. Өйткені бұның барлығын елестетудің өзі қиын. Өзі қиын. Енді бұл енді әлемдік, мысалы, жаңағы Шекспирдің Макбетін бәрі біледі. Енді бұны қуыршақ театрында сахналау, бұл енді менің ойымша бұрын соңды болмаған. Қиынға түсті ма осы? Қандай қиындықтар болды енді бұны сахналау? Енді әр жерге өзі барған кезде жаңағы кішкене ол орта жат болады, өзіңнің сахнаң емес. Дей тұрғанмен де біз бір күн бұрын жаңағы сахнаны ертерек сұрап алып, бізде өзі бұл қойылым сахнаның үстінде өтеді. Әртістер де сахнаның үстінде, көрермендер де сахнаның үстінде отырады. Кәдімгі мынау мода көрсететін подиум болады ғой, сол сияқты. Құрылтай секілді. Сол сияқты. Көрермендер солай отырады. Бұл жерде ешқандай формат ештеңе жоқ. Кімге қалай удобно, солай отыра береді. Соның өзі көрермендер үшін бір жаңалық болды. Сол жағын айта кету керек. Қуыршақ театры тағы да бір өзінің мүмкіндіктерінің шексіз екенін паш етті түркі елдеріне. Бұл 14-ші рет өткізіліп жатқан, жалпы жыл сайын өткізілетін фестиваль екен, ауқымды фестиваль. Сол Коня қаласының мэрлары жаңағы өздеріне қонақ қылып шақырды. Давлет театрында бізді барынша жаңағы өздерінің салт дәстүрлерімен, қонақжайлықтарымен қарсы алып, бір жақсы, мінекей осы көрсетіп жіберсеңіз, мынау осы кубокты бізге, елімізге сыйлады, біздің театрға сыйлады. Әрине одан кейін мақтау қағаздары бар. Бәрекелді. Шыны керек осы ағылшын тілінде. Иә, ағылшын тілінде. Шыны керек осы тікелей эфирді пайдалана отырып, Алматы қаласының мәдениет басқармасының басшысы Ғани Айдарұлы бастаған бүкіл әріптестерімізге алғысымызды айтқымыз келеді. Өйткені бұл бір көзбен қарағанда барып келу деген ол оңай сияқты секілді. Деп тұрғанмен оның артында қаншама жаңағы қиыншылықтар бар, жолдар бар деген сияқты, жаңағы ауыр жүктеріміз бар деген сияқты. Осының барлығына жоқ, еліміз осындай үлкен мүмкіндік өтіп тұрғаннан кейін бару керек деп жаңағы қолдау көрсеткеніне театр атынан, театрымыздың бүкіл әртістерінің атынан алғысымызды айтамыз. Алғысыңыз қабылданды, алғысыңызды жеткіземіз. Дәл осы арнада алғыс білдіргеніңіз дұрыс болды. Енді мен сұрайын деп едім, қазір театрлардың көбісі маусымда аяқтап демалысқа кетіп жатыр. Ал Қуыршақ театры керісінше жаңа маусымды бастап жатыр. 87-ші маусымды бастап демалысқа кетпей, балалар үшін еңбек етіп жатырсыздар. Әрине, міне, қандай қызықты қойылымдар 5-6 жылдан асып қалды, біз жаз бойы маусымды жаппаймыз. Міне, керемет. Өйткені бізге міне жазғы демалыста басқа қалалардан балалар келеді. Қыдырып келеді ғой. Астанаға барады, Сұлтанға. Сол кезде олардың да баратын жері, мысалы, Қуыршақ театры баяғыдай гастрольге жаңағы көп шықпаймыз ғой, олар да көргісі келеді. Сол кезде мысалы, көп естіп атамыз, жазда жаңағы үлкен кісілер келген кезде де театрға барғысы келеді, бірақ олар келген кезде театр жабылып қалады. Ал біздің театр, міне 5-6 жылдан асты, осы Талғат Қамқыбайұлы келгелі, сол сезон жаппаймыз. Өйткені әртістер бөлініп жаңағы демалысқа кетеді, труппа қалады. Сондықтан театрымыз әрдайым есігі жаз бойы ашық. Талғат Қамқыбайұлына үлкен алғыс білдіреміз осы идея үшін. Өйткені шын мәнінде де жаздың күні біз бала шағаны қайда апарамыз? Біз театрға апарамыз. Мінекей, жаздың күні демалады бұлар деген сияқты. Керемет, біз қолдаймыз. Ендеше дәл қазір біз енді Ғарифолла ағамыздың енді өнеріне ауыссақ. Ғареке. Атамызды қазір. Шай беріп қоймадыңыздар ма ол кісіге? Бұл кісі қымызбен жүреді. Сүтпен шайды жақсы көретін шығар. Қымызбен жүреді.
Қымыз ішеміз біз. Жақа қымыз ішемін дей ма? Ал қандай ән айтады Ғарифолла Ой, ағамыз? атамыз сұлу қыздар көргенде арқаланып кететін. Сол 16 қызды айтамыз ғой дейді. Иә. Ал бастайық. Ал маған анау бір өнер адамдарын бір көтермелеп бір хабарлап жіберсеңдерші. Сахнада деген сияқты. 16 қыз Ғарифолла атамыздың орындауында құрмет, қошемет болсын. Бәрекелді. Ал кеттік ендеше. Қандай керемет ән. Мына қошемет сіз үшін. Ой, рахмет. Ата. Ой, рахмет. Бәрекелді, керемет. Өнерлеріңіз енді өрге жүрсін, жеңісті күндеріңіз көп болсын. Мына еңбектеріңіз елене берсін, көрермендеріңіз көп болсын. Ең басы дендеріңіз сау болсын, және 87 маусым сәтті өтсін. Көп рахмет. Осы қуыршақтарға жан бітіріп жүрген өздеріңізсіздер ғой, өздеріңізде актерлерге сәлем айтыңыздар, шаршамасын, шалдықпасын, балаларға осындай керемет көңіл күй сыйлап жүре берсін дегіміз келеді. Көп рахмет. Сіздеріңізге рахмет. Театрлардың атасы дейміз ғой, қуыршақ театры. Балалар ең бірінші осы біздің қуыршақ театрдан бастап, одан кейін театрға қызығушылық басталады ғой. Иә, сондықтан қуыршақ театрларының атасы дейміз. Өздеріңіз келіңіздер, балдарыңызды алып келіңіздер. Міндетті түрде. Өнермен бірге өскен бала еш уақытта жаман болмайды деп ойлаймыз. Бәрекелді. Көп рахмет сіздерге. Біз барып тұрамыз негізі. Мақсат шақырса тағы да барамыз. Келіңіздер, есік айқара ашық, әрдайым. Қуана қарсы аламыз. 87 маусымды бірге ашайық, құрметті көрермен. Ал бізде дәл қазір жарнамадан соң біз сіздерге қайта ораламыз, алыстамаңыздар. Таң студия бағдарламасының барлық шығарылымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып, лайк басыңыздар.